Түсім де Оспан Батыр. Түнде менің түсіме Оспан кірді. Оятты көкіректе жатқан жарды. Марғасқа маңдайына жазып қойған қоларсақтан қан кешкен 90 жылды. Айдақармен алысқан алып мықтым, жалғанды найзағайдай жарып шықтым. Қабағы қатуланды қартал тайдай, жанары жалын шашып жарықтықтым. Алайда аймадет ер үндемейді, тағдыры болмаған ғой тым мерейлі. Тұғалы ауыр дене жер құшқан мен рухын қас батырдың кім бөгейді. Құдайдың нұры түскен бәхәдүрдің әруағы алталашын шын жебейді. Сәлден соң батыр елес болды ғайып, мен үнсіз дұға қылдым қолды жайып. Жанарымнан еріксіз жас томалап, тұлғасын көрсем деймін тауғылайық. Оянып бас көтердім жастығымнан, көңілім жар секілді тасқын ұрған. Алтайдың қасиетті қассоң қара секілді қапылыста тас құрылған. Әбіліспен шайқасып сатылмастан, жекпе-жекке дұшпанды шақырды Оспан. Сәуірдің 29 жаңа секен, қызылғытай еңсегей батырды атқан. Ой-ғой ғажап түсіме Оспан кірді, оятты шындық жайлы дастан жарды. Арысы жер жастанған аңқау қазақ, 66 көктемді аттандырды. Жайдан жай түскенетін жан емес қой, қызылға жұтылма деп сақтандырды. Авторы Әділет Ахметұлы, оқыған Әмірзада Мұқашұлы.